Коронавируспен ауырған адамның бойында қалыптасқан антидене 3 айдан 6 айға дейін ғана сақталады. Нұрсултан қаласындағы көп профильді медициналық орталықтың инфекционист дәрігері Эльмира Әдішева осылай дейді. Оның сөзінше, ағзада иммунитет бар деп адамға қорғанбай жүру қателік. Дәл қазір маман бізбен тікелей эфирге шығуға дайын. Эльмира Батырбек қызы, қайырлы кеш. Коронавируспен бір рет ауырған адам екінші рет жұқтыруы мүмкін бе? Қайырлы кеш. Бұл коронавирусты жұқпа, яғни COVID-19, бұл жаңа вирус болып табылады. Менің тәжірибемде, яғни осы Нұрсултан қаласында, COVID орталығында 2020 жылдың январь айынан бастап істеп жатырмын. Менің бірақ тәжірибемде осы коронавирусты жұқпа, сол науқас қайтадан түскен болған жоқ. Бірақ енді мен айтып кеткендегідей, бұл COVID-19 жаңа вирус болғандықтан, ол басқа елдерде, басқа ғалымдарда зерттелуде. Адамның бойында қалыптасқан антидене вирустан қанша уақыт қорғайды? Осы COVID-19-дың инкубациялық кезеңі ол 2 күннен 14 күнге дейін аралығында болады. Ол 2 аптаның көлемінде антиденелер қалыптасады. Енді ол ауырғаннан кейін ол 3 ай мен 6 айдың аралығында сақталынады. Көрермендерге айта кетіңізші, пневмонияны коронавирустан қалай ажыратамыз? COVID-19 бен пневмонияның, яғни COVID-19 вирустық пневмонияма, әлде бактериалды пневмонияма екеуінің симптомдары ұқсас болып келеді. Бірақ қандай дегенмен де олардың айырмашылықтары бар. Мысалы, COVID-19 бен пневмонияның ұқсастығы ол дене қызуының көтерілуі, жалпы әлсіздік, жөтел, демікпе болады. Бірақ COVID-19-да ол инкубациялық айтып кеткендегідей кезден 14 күнге дейін болғаннан кейін, ол науқас өте әлсіздігі көпке дейін болады, және ол иіс сезу, дәм сезуден айырылады. Осыдан да байқауға болады. Жақсы, ақпаратыңыз үшін рахмет, Эльмира ханым. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз.